Ассалаумағалейкум құрметті көрермен, жүргізушілер қауымы, баршаңызға жалынды сәлем. Бүгін біз үшін жалпы жүргізушілер қауымына ең бір маңызды өзекті мәселелердің бірі бұл өзіміз жүрген күнделікті жолдың сапасы. Және жыл сайын жасалынатын түкке қажеті жоқ жол жөндеу жұмыстары. Білесіздер, Алматы қаласы бойынша жыл сайын жөндеу жұмыстары болып жатады. Біз енді жүргізуші ретінде біз оны қатты байқаймыз, өйткені таң атқаннан күн батқанға дейін жүреміз. Көлігімізге неше түрлі адам мінеді, ол кісілердің энергиясы бар, энергетикасы. Сізге айтатын әңгімесі бар, одан да бөлек жағдайлар болады жолда. Сонымен ол жүйкеге қатты әсер етеді. Сол жүйкенің өзі жарым-жартылай болып тұрған уақытта жол жөндеу жұмыстары кеп соған тағы қосылады. Айналайын, құрметті жоғарыдағы ағалар. Тендерді жариялайтын, тендердің есебін жүргізетін, жыл сайын ақшаның бөлінуіне қатты атсалысатын ағалар. Осы нәрсені бір жүйеге келтірсеңіздер. Жыл сайын жасай беру халықтың жүйкесіне қатты әсер етеді жолда жүрген. Мен білмеймін, сіздердің регламентіңіз бар шығар, бір белгілі бір тәртіп бар шығар, жыл сайын ақша бөлінетін деген сияқты. Соны қалаға емес, мынау шет жақтағы елді мекендерге бөліңіздерші. Бесағаш, Боралдай, жалпы көп қой енді, елді мекендер көп, одан ары қарай ауылдар көп. Сол жаққа бір барып көрсеңіздер. Мүлдем 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл жөндеу жұмыстарын көрмеген жолдар жетеді. Сіздер ақыры ақшаны бөлесіздер, қалаға жыл сайын емес 3 жылда бір мәрте бөліп, жыл сайын ауылды жерлерге бөлсеңіздер. Жыл сайын адам саны көбейіп келеді, елді мекендер көбейіп келеді, адам саны көбейгеннен кейін ол жаққа телекоммуникация керек, жол керек, инфраструктура дегендей. Енді не үшін жасалып жатқан дүние екенін жұрттың бәрі біледі ғой. Қалтаны қалыңдату. Жарайды, өздеріңізге тиесілі ақшаны алыңыздар да, бірақ жөндеу жұмыстарын қажетті жерге жасаңыздаршы, өтініш. Құрметті ағалар. Тендердің жариялануына, ақшаның бөлінуіне жауап беретін, соған рұқсат беретін ағалар. Жолда жасап жатқан жігіттер, жолда жасап жатқан, олардың негізінде ешқандай кінәсі жоқ. Оларда жұмыс істеп келген жандар. Оларға ауылға барып істеңдер, сонша айлық төлейміз, олар ауылға да барады. Қанша елді мекен бар? Мен жүргізуші ретінде айтайын, бізге қай жерге тапсырыс түседі, біз сол жаққа бара береміз. Кейбір жерлерде мүлдем жол жоқ. Марста жүріп баратқан сияқтысын, айда жүріп баратқан. Мүлдем жол жоқ. Ол жаққа жүруге ешқандай ынта жігерің де болмайды екен. Сол жерде тұрып жатқан кішкентай балалар бар. Олар қалай мектепке барады? Белгісіз. Тағы да бір айта кететін жайт, құрметті көрермен, білесіздер, әлеуметтік желіде көп нәрсені статистика шешеді. Сол себептен лайк басыңыздар, каналға тіркелмесеңіздер, міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Барынша репост жасап, WhatsApp-тарға аямай жіберіңіздер осы видеоны. Неғұрлым көп адам көрсе, соғұрлым жоғарыдағы ағаларымызға жылдамырақ жетеді деген ойдамын. Ендеше бүгінгі сөзімді атамыз Ахмет Байтұрсыновтың мысал өлеңімен аяқтағым келіп отыр. Өлеңнің аты «Қара бұлт». Бұл бұлт жаумайтын жерге жауады екен. Ендеше қабыл алыңыздар. Даланың күнге күйіп аптап өткен, аспаннан бұлт шықты қаптап көктен, қуандау шаруалар я құдайлап, жерді бір суарар деп қурап кепкен. Жауар деп тұрды халық үміт етіп,
Жаумастан бұлыт кетті құр желдетіп, теңізге барды дағы құя салды, далаға қурап тұрған жаумай кетіп. Теңізге пәрменінше құя салып, мақтандау мырзасынып тауға барып. Тау айтты: сен мақтанып келіп тұрсың, мен тұрмын бұл ісіңе қайран қалып. Егерде сол қатарлы жаусаң жерге, су берсең шөлдеп тұрған егіндерге, көк шығып, жер отайып, егін өсіп, қандай зор тиер еді пайдаң елге. Жиылып кеңес тыңдап отырғандар, ғибрат мұнда да бар алсаңыздар. Бұлыттай жерге жаумай суға жауған қазақта іс ететін көп адамдар. Жұмсамай тиісті орынға мал өнерін біреулер жүреді екен, оған не амал бар? Мысалы, қазақ дала, орыс теңіз, даланы шаман келсе көгертіңіз. Мұң десең, мұқтаж десең қазақта көп, ескеріп мұны ойламақ міндетіңіз. Құрметті ағалар, жауатын жерге жауайық. Ассалаумағалейкум.